Мен өскемен вагон жөндеу депосында дефектоскопист болып жұмыс істеймін. Мен осы темір жол саласында жұмыс істегеніме 20 жыл уақыт болды. Біздің жұмысымыз өте жауапты. Ең бастысы шыдамдылық, төзімділік, өз ісіңе тиянақты болу. Біздің басты мақсатымыз жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Ардақты асыл жандар, сіздерді 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Өз атымнан және осы өскемен вагон жөндеу депосының атынан сіздерге, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, береке бірлік, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.